Кеше 12 сәуірде Алматы облысы Қарасай аудандық сотында 17 жасар Қадыржан Әбизен сот өтті. Қаскелең қаласында өткен сотқа Қадыржанның жақындарымен бірге қаңтар қырғыны қарсаңында құрылған тәуелсіз комиссия мүшелері, мемлекет және қоғам қайраткері, саясаткер Балташ Тұрсынбаев, қоғам қайраткері, журналист Ырысбек Сәрсенбаев, режиссер Еркін Рақыш бастаған топ қатысты. Бүгін біз мынау тәуелсіз комиссияның жұмысына байланысты Қадыржанның сотына келіп қатыстық. Енді жалпы алып қарасақ, Қадыржанның бұл жерде ешқандай күнәсі жоқ. Көшеде қоқыстың жанында жатқан қару-жарақты жинап алып полицияға хабар берген. Бірақ анау полицияның қызметкерлері уақытында ол қару-жарақты жинап алмаған. Бұл 20 шақты рет телефон шалған. Қару-жарақты қайда апарам, міне тауып алдым деп. Бұл жігітті алғыс айтудың орнына бұл жігітке полицияның қызметкерлері сенің де қатысың бар қылмысқа деп мына абақтыға бір айға қамап тастаған. Сол бір айдың ішінде мына полицияның қызметкерлері, полицияның барлығын мен айуан деп айта алмаймын, бірақ оның ішінде тәрбиесі жоқ, ұяты жоқ, ары жоқ полицияның қызметтері баршылығын ешкім жоққа шығармайды. Сондықтан Қадыржанды сол арада бірнеше рет ұрған, азаптаған, бетіне қолына дақ түсірген, денсаулығына зақым келтірген, соған байланысты мына антикордың тергеушісі іс қозғап, қазір жұмыс жүргізіп жатыр дейді. Менің жалпы айтатыным, біздің ұлттың белсенділеріне, біздің ұлттың өкілдеріне мына әгі қаңтар қырғынына болысып, сол жерде азап шеккен адамдарға көмек көрсетуіміз керек. Соттарға баруымыз керек. Әлеуметтік желіде айтуымыз керек шындықты. Неге десеңіз, мынау бізде қаңтар қырғынынан кейін азаптау деген ол көбейіп кетті. Өте көп азапталған адамдар. Ал енді бүгінгі күнге шейін мынау бас прокуратураның өкілдері, бас прокуратураның қызметкерлері ешқандай мәлімдеме бермей отыр. Бұл азаптау деген қайдан шығып отыр? Ол азаптау деген анау Астанадағы министрліктің тарабынан нұсқау түскен деп ойлаймын. И солай болды ол. Неге десеңіз, мына қаңтар қырғысына, қаңтар уақиғасына қатысқан азаматтарды ұрыңдар, соғыңдар, жәбірлеңдер, ендігәрі көшеге шықпасын, мынау әлеуметтік желіде түскен адамдардың кейбіреулерін қылмыс жасамаса да ұстап әкетіп ұрып соқты. Сондықтан мынау әгі бас прокуратура қазір жариялау керек. Мынау ішкі істер министрінің қандай қызметкерлері осындай нұсқау берді? Неге десеңіз, нұсқау бермесе бұндай азаптамайды. Үтікпенен қыздырып, арқаларын күйдіріп жатыр, ыстық су құйып жатыр бастарына, ауыздарына. Бұл не деген сұмдық? 21-ші ғасырда біз тұрып жатырмыз. Ал егер осы азаптаған полицияның барлықтарын абақтыға жабатын болса, ештеңе жоғалтпаймыз. Неге десеңіз, 100 мың адамға біз дүние жүзінде 6-шы орындамыз. Полиция деген жетіп жатыр. Сол полициялардың барлықтарын абақтыға жауып, жазалап, орнына ешқандай полицияны алмау керек. Қысқарту керек бұларды, азайту керек. Сабасына түссін, орнына келсін. Ал енді біздің мынау тәуелсіз комиссия жұмысымызды біз ешқашан тоқтатпаймыз. Біз көмектесеміз. Мінекей бүгін арнайы сотта қатыстық. Қадыржанның арман қарайда бақылауға аламыз. Қадыржанды да, басқа азаматтарды да, мынау әгі прокуратурасы бар, басқалары бар, қандай жұмыс жүргізетін. Ал енді мына антикордың тергеушілеріне алғысымды айтамын.
мына жерде көрініп тұр олардың жұмысы. Арман қарай антикордың қызметкерлері дұрыс жұмыс жүргізеді деп ойлаймын. Бұл жерде енді пробация мәселесі ғой, қарап отырсақ. Бірақ ол неге қозғалды? Соншалықты бүлдіріп қойған, қайта қарап, кәмелеттік жасқа толмаған кезінде жасаған әрекеттері үшін түрмеге апарып қамау, жазалау ол заңға да томпақ келеді, адамгершілікке де жат нәрсе. Бұл жерде бірақ нәрсеге көзіміз жетіп отыр, ол мына қаңтардағы ереуілгі жаппай толқуға, митингіге кім қатысты, соның бәрін жазалау керек. Оның ішінде соған қатысқандық үшін ешқандай кінәсі жоқ. Жа, қару жарақты өзі апарып тапсырып беруге кетіп бара жатқан жерінен ұстап, соған кінәлі жасамақ болған қолдан жаңағы қылмыскер жасау қазір етек алып кетті. Және кінәсіздігін айтқандығы үшін сен кінәсіз жасамаған нәрсені мойныңа алуың керек деп ұрып соғып азаптаған полиция қызметкерлерінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Азаптау бабы бойынша. Енді сол әріптестерін қорғау мақсатында жаңағы ешқандай кінәсі жоқ, таяқ жеген, оқиғаға қаңтардағы қатысы жоқ жап-жас баланы айыпта қалып отыр. Бұл түсінікті нәрсе. Егер оның заң бұзушылығы болатын болса, осы уақытқа дейін, немесе қаңтарға дейін бұрынғы болып кеткен әрекеттеріне неге мәселе көтеріп сотқа бермеген? Демек, бұл мына қаңтардағы оқиғада жәбірленуші болғандығы үшін, өзін азаптаған полицейлерді көрсетіп бергендігі үшін, қаруға ешқандай қатысы жоқ екендігін, қайта ол қару біреулердің қолына түсіп, басқа мақсатта пайдаланбасын деп соны полиция учаскесіне алып бара жатқан, апарып тапсырмақ болған адам ниеті үшін жазаланып отыр. Біз не үшін қорғаймыз? Біз әділеттілік сақтаймыз, заңдылық сақтаймыз. Бұл жерде қаңтар оқиғасына қатысқан адамдарды қылмыскер санау психологиясын өзгерту керек. Ең үлкен қателік осы да болып отыр. Біз мына шешім шығаратын соттың осыған көңіл бөлуін сұраймыз және талап етеміз. Жазықсыз айдап салуменен ешкім жазаға тартылмауы керек, қылмыскер саналмауы керек. Сотта пробация инспекторы Қалиев Қажымқан 2021 жылдың 29 наурызында Алматы қаласының кәмелетке толмағандар істері жөніндегі ауданаралық сотының үкімімен 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 63-ші бабы негізінде тағайындалған жаза шартты деп саналып, бір жылға сынақ мерзімі тағайындалғанын, осы аралықта Қадыржанның бірнеше рет заң бұзғанын алға тартып, шартты жазаның күшін жоюды сұрады. Демек, пробация қызметі Қадыржанда 2021 жылдың 29 наурызындағы үкіміне сай қалған 4 жылды түрме жазасына ауыстыруды айтты. Жоғарыда көрсетілген негізінде қылмыстық кодекстің 64-ші бабы, қылмыстық атқару кодексінің 176-ші бабын басшылыққа ала отырып, сотталған Қадыржан Керімбайұлы Абиза қатысты шартты жазаның күшін жою туралы ұсыныс жолдаймыз. Қадыржаннан шартты жазада не қорытынды жасағанын сұраған прокурор, сынақ мерзіміне берілген бір жылдың ішінде 2 рет ескерту берілді, 3 рет қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Сонымен бірге қаңтар кезінде Алматы қаласында жаппай тәртіпсіздік кезінде болды. Көлікті статус жайдан жай берілген жоқ деген прокурор судьядан пробация қызметінің талабын қанағаттандыруын сұрады. Алматы қаласында болды, жаппай тәртіпсіздік кезінде болғаны расталып тұр. Бұған жайдан жай күдікті статусы берілген жоқ. Сол себептен бір жылдың ішінде 2 рет ескерту берілді, 3 рет қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Мен бұл сотталғанды түзеу жолына түсті деп ойламаймын. Құрметті сот, қорғаушы айтып отыр, 18 жасқа толды, 18 жастағы бала біз үшін бала дейді. Бірақ 10-шы сынып оқушысы Семейге кетеді, пробация қызметіне ештеңе айтпай, ауыр қылмыс жасаған бала. Оқушы, 11-ші сынып оқушысы әйел алып келуге кетеді. Қазір заңды өкілі айтып отыр, біз тәрбиелегенбіз, сөйткенбіз, бәрін жасағанбыз деп, бірақ осы бір жылдың ішінде болатын еді ғой, кішкене берілген, қойылған талаптар бойынша жүруге. Сол себептен толығымен қанағаттандыруын сұраймын пробация қызметінің ұсынысын. Қадыржанның қорғаушысы Жалғас Сапархан
қаңтар қырғыны кезінде қамалудың заңсыздығын және өзінің қорғауында кәмелет жасына толмаған баланың 18-де қысым көріп, қазіргі таңда жәбірленуші болып танылған алға тартты. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 63-ші бабына сәйкес шартты түрде соттауды тағайындау кезінде сот қылмыстық кодексінің 44-ші бабының 2-ші бөлігінің қағидалары бойынша бас бостандығынан айырудың барлық тағайындалған мерзіміне ал кәмелетке толмағандарға 6 айдан 1 жылға дейінгі мерзімге пробациялық бақылау белгіленеді деп көрсетілген. Сонымен қатар шартты түрде сотталғандығы пробациялық бақылау кезінде онша ауыр емес және де немесе ауырлығы орташа қылмысты қайталап жасаған кезде де кәмелетке толмағандарға шартты түрде соттау қолданылуы мүмкін деп көрсетілген құрметті сот. Осы негізді осы заң нормаларын негізге алуыңызды сұраймын. Сонымен қатар бала құқықтарын қорғау бала құқықтары туралы конвенцияның 1-ші бабына сәйкес әрбір 18 жасқа толмаған азамат адам ол біз үшін бала болып есептеледі. Сондықтан да баланың болашақтағы арман мақсаттарына және де болашақтағы өміріне балта шаппауымыз керек деп санаймын. Қазіргі таңда менің қорғауымда кәмелет жасқа толмаған Абиза Қадыржан ол болашақ баласын жұбайымен бірге анасымен бірге күтіп отыр. Асыға күтіп отырған азамат. Сонымен қатар жаңа өзі де айтып отыр. Мен баламды өзім сияқты жетім қылып өсіргім келмейді деп сонымен қатар өзі де жетімдікті көріп өскен яғни анасы 4 жасында қайтыс болып кетіп әкесі тастап кеткен қазіргі таңда міне нағашы апасының асырауында және де нағашы апасы қазіргі таңда қант диабетімен есепте тұрады. Ол кісінің және де жұбайының жалғыз асыраушысы. Сондықтан да кәмелет жасқа толмағанын ескеріп және де бұл кісілердің осы отбасылық жағдайын ескере келе бұл кісінің қазіргі таңда шартты жазасының күшін жойып басқа жаза тағайындау керек деген бұл үлкен қателік деп санаймын өз басым. Ол 18 жасқа толмаған әрбір азамат ол менің сөзім емес, ол бізде бала туралы конвенцияда жазылып тұр. Бала 18 жасқа толмаған әрбір адам ол бала болып есептелінеді деп көрсетіліп тұр. Сондықтан да біз қазір айта кететін болсам, сіз пробация қызметкерінің ұсынысын қанағаттандырыңыз дейсіз. Алайда сот қанағаттандырды делік, кім ұтады бұл жерде? Біз кім ұтады? Өзіңіз ойлаңызшы. Қазіргі таңда баланың зейнеткер жастағы, қазіргі таңда қант диабетімен ауыратын, есепте тұратын ана жылап ол қалады. 5 айлық ішінде баласы бар жұбайы ол бөліп бір қалады. Ал біздің ешқайсымыз ештеңемізге кетпейді, бірақ ортада баланың тағдыры өмірі бұзылады. Осыған назар аударуларыңызды сұраймын. Сіздерге айтатын болсам, ата-ананың тәрбиесінен артық ешкім және еш жер тәрбиелей алмайды құрметті сот. Сондықтан да ананың жұбайының көз жасына қалмайық, баланың болашақтағы өміріне балта шаппайық. Осыны негізге алуыңызды сұраймын. Тараптарды толығымен тыңдаған судья Араф Мейірман шешімнің 13 сәуір сағат 10:30-да шығарылатынын айтып сотты аяқтатты. Сотқа қатысушылардың пікірлерін тыңдап және прокурордың қорытындысын тыңдап іске тіркелген құжаттарын зерттеп отырып сот шешімді ертең сағат 10:30-да яғни 13 сәуір бүгінгі сотына шығарылды. Бүгін Қадыржан Әбілжанның қорғаушысы Жалғас Сапархан ханым Саудия Араб Мейірман мырзаның пробация қызметі мен прокурордың шартты жазаның күшін жою туралы өтінішін қанағаттандырмағанын қорғауында Қадыржанның үйіне жіберілгенін айтып сүйіншіледі. Бүгін сағат 10:30-да аталған қылмыстық іс бойынша судья Араповпен қаулы жарияланды. Яғни Алматы облысы Қарасай аудандық пробация қызметкерінің берген шартты жазаның күшін жою туралы өтініш хаты толығымен қанағаттандырусыз қалдырылды. Аталған қылмыстық іс бойынша әділ заңды негізді қаулы шықты деп айтамын. Алматы облысы Қарасай аудандық сотының судьясы Арапов мырзаға алғысымыз шексіз.